Ұйымдастырушылар жол трассасының күрделі көрінісін ұсынды, ал спортшылар бәсекелестікті басым етпекке әрбір ұлысты қауіптетті. Қиылы жолда бағындыруға Қазақстанмен қатар шетелдіктерде ниеттенді. Осылайша мотокросс әлеміндегі тарихи оқиғалардың бірі Шымкентте өтті. Жарысқа 18 адам қатысты. Биыл жол барынша күрделендіріліп, қатысушылардың қызығушылығын оятты. Байқауға ерекшелікті 10 жасар үміткер енгізді. Никита Савинов КТМ 65 мотоциклін мақтанышпен көрсетті. Жас болса да жүрегінің түгі бар, қиындықтан қорықпайтынын айтты. Мен мотокростың 10 жаттығуына қатыстым. Қатысуға қорықпаймын. Саланың қыр-сырын меңгеріп келемін. Бұл жолы көрермендер қатары да артты. Тіпті шетелдіктерде делебені қоздырар спортты көруге сыққан. Сәйкесінше үміткерлерде дайындықты жылдағыдан пысықтап күрделі техникаларды көрсетуден жүрексінбеді. Орталық Азия елдерінің барлығы дерлік келді. Тіпті Чехиядан ат басын бұрғандар да бар. Алматылық Руслан Шымкентке мотоциклде емес, қолдан жасалған мопедте келді. Ол туындысын бір жыл бойы құрастырған. Күрделі трассада бақ сынамаса да құрылғысымен көпті бауырады. Мұның әр бөлшегі қолдан құрастырылған, тетіктері мопедке арнайы жасалған. Басқа ұқсас үлгісі жоқ. Дискі балқытып дәнекерленген. Орындығы 30 қабатты шыныдан тұрады. Сыртын бұханың терісімен қапталған. Әр тетігіне көп мән бердік. Айналам әуесқой, кәсіпқой, ардагерлер мен балалар болып төртке бөлінді. Көрермендер тақымдарын қысып, әр үміткерге қолдау көрсетті.